армысыздар, эфирде Алматы облысының қорытынды жаңалықтары, студияда Мадина Мұратбек қызы, Сурда Дармада Айгөл Жұмаш қызы. Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры мен облыс әкімдігі әріптестік орнатады. Ұлттық қор облысымызда жел және су электростанцияларын салмақ. Бұл туралы қор төрағасы Нұрлан Жақыпов пен облыс әкімі Марат Сұлтанғазиевтің кездесуінде белгілі болды. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Облыс әкімі Марат Сұлтанғазиев пен Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының төрағасы Нұрлан Жақыпов жүздесуде өңірдегі энергетика көздеріне байланысты бірқатар түйткілдердің шешілу жолдарын талқылады. Алматы облысында жарық пен жылу энергиясына деген сұраныс күн санап артып келеді. Сондықтан мұнда өндірілген энергия көздері әуелі осы өңірдің қажеттілігін қанағаттандыруы тиіс. Бұған қоса өңірде тауарлық газдан тапшылық байқалады. Бұл мәселені шешу үшін аймақ басшысы қор төрағасына өңірлік сызбаға сай газ көлемін 800 миллион текше метр кубке дейін ұлғайтуды сұрады. Біз Алматы облысы әкімімен кездесуде өңірдегі энергия көздері туралы сауалдарды талқыладық. Біз алда Алматы қаласы мен Алматы облысы аумағының жалпы қуаттылығы 8 мегаватт электр станцияларын салуды жоспарлап жатырмыз. Сонымен қатар Кербұлақ су электростанциясы аяқталса, ол Қапшағай СЭС-інің жетпей жатқан қуаттылығын толықтырады деген ойдамыз. Қапшағай су электр станциясы жұмысымен танысқан қор төрағасы электр энергиясын реттеуші Кербұлақ су электр станциясын жаңадан салуды жоспарлап отырғанын айтты. Бұған қоса Қонаев пен Алматы қалаларында жалпы қуаттылығы 3-4 мегабайттық күн электр станцияларын құрмақ. Сондай ақ Еңбекші Қазақ ауданы Нұрлы ауылы маңында жалпы қуаттылығы 5 мегабайттық жел электр станциясының құрылысын шетелдік инвесторлар арқылы бастауды ойға алып отырғандарын да тілге тиек етті. Қазіргі таңда ЖО-2 мен ЖО-3-ті газға көшіруді біздің бақылауымызда. Ол үшін газ құбырын тарту жұмысын уақытылы жасау керек. Нақтырақ айтқанда, Алматы-Байсерке және Талғар аралығында газ құбырын жүргізу жобасын жасау қажет. Ал бұл тұста облыс әкімдігі құбыр жолдарын нақты айқындап беруі тиіс. Сонымен қатар ұлттық қор төрағасы іле ауданы Өтеген Батыр кентінде орналасқан жылу электр орталығын 2026 жылға дейін сұйық отынға көшіру жұмыстары да қолға алынатынын жеткізді. Құрманжан Қасымжанұлы, Хангелді Ахметханов, Жетісу арнасы. Мақсаты қылмыстық істерді қозғау емес, бизнесті қолдау жөніндегі мемлекеттік бағдарламалардың түпкілікті нәтижесіне қол жеткізу. Сонымен қатар кәсіпкерлердің құқықтары мен мүдделерін қорғау. Антикордың бүгінгі таңда көксеген осы. Алматы облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі қолайлы инвестициялық ахуалды. Жаңа жұмыс орындарын құру және салық түсімдерін арттыруға бағытталған бизнеске жол жобасын сәтті жүзеге асырып жатыр. Жыл басында өңірлік антикор қызметіне Өтеген Батыр кентіндегі Пюрпак жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өкілдері шағыммен келіпті. Ондағысы жауапсыз мердігерге арызданған. 2021 жылы Монолит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі инженерлік желілерді қосу, су тарту жұмыстарын жүргізу керек болғантын, бірақ жобалық құны 400 миллион теңге болатын жұмыс басталмай жатып тоқтап қалған. Құжат бойынша қаржының 80% игеріліп кетіпті. В рамках этого проекта бизнеске жол жобасы аясында біздің қызметпен Пюрпак серіктестігіне көмек көрсетілді. Зауытты инженерлік су құбырларына қосуға арналған жоба 2021 жылы басталып, сол жылы аяқталу керек болған, бірақ себепсіз тоқтап қалды. Осыдан кейін біз жауапты басқарма мен мердігерді зауыт басшылығын шақырттық. Жиын нәтижесінде Монолит серіктестігі жұмысты толық аяқтау бойынша міндеттемені өз мойындарын алды. Қазіргі кезде жұмыстар аяқталуға жақын. Осылайша антикордың араласуымен жұмыс 2 жылдан кейін қайта жанданды. Қазіргі таңда атқарылған шаралармен барысы тікелей аталған ведомство бақылауында. Бүгінде Монолит серіктестігі міндеттелген жұмысты өз қаражаты есебінен жүргізіп жатыр. 90%-ға аяқталып қалыпты. Ондай проблема болған жоқ, енді корректировка жасалды ғой проектіге. Ол жерде резервуарлар су жағынан енді судың тапшылығына байланысты резервуар қарастырылмаған, оны жасады, ақша бөлінді оған. Сол корректировка мен біраз жатып қалды проекті. Сол үшін ол корректировка жасалған кезде жұмыс тоқтатылады ғой. Сонымен декабрьде шыққан корректировкадан, оның кейін 8 ай жұмыс уақытына енді 8 ай бөлінді. Қазір істеп жатырмыз. Енді жұмыс толық істеліп жатыр. Барлық жағынан уже уақытында бітеді объекті. Қанша уақыт шамамен? Енді майдың бір 10-15-не дейін құдай бұйыртса бітеді.
Бүгінгі таңда зауыт аумағында трансформаторлық қосалқы станциялар, су сорғылары және кәрі сорғы станциялар орнатылған. Оларды іске қосу алдында тексеріс шаралары жүріп жатыр. Жақын арада зауыт өндірістік конвейерді толығымен іске қосылады. Нәтижесінде жергілікті тұрғындардан 70 адам жұмысқа орналасып, ауданға түсетін салық тұрақты болмақ. Мен администрациялық жұмыстарға жауаптымын. Сонымен қатар, монолит серіктестігінің қалай жұмыс істеп жатқанын бақылаймын. Жалпы айтар болсақ, антикордың индаструмен өткен жиыннан соң, сен қозғалып жұмыс жүрді. Бүгінде қарап отырсаңыз, екі электростанциялар орнатылды. Белгіленген уақытқа үлгермей жатыр. Осы сәуірде аяқтау керек болған. Енді мамырдың ортасына дейін аяқтап береміз деп отыр. Антикордың өңірлік департаменті бизнеске жол жобасы аясында 29 бұзушылықты анықтаған. Оның бүгінгі таңда 18-і оң нәтиже беріп отыр. Алмат Хамид, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Тұлғасы тұнған Тәлім Райымбек осындай тақырыппен Есік қаласында орналасқан Айтулы Батыр атындағы білім ордасында облыстық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Игі шараға білім саласы мамандары мен оқушылар, сондай-ақ зиялы қауым өкілдері қатысты. Тақырыпты кеңірек тілшімізді оқытырады. Есік қаласына табан тіреген қонақтар игі шара басын есімі рулы елдің ұранына айналған ер бабаның ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, рухына тағзым етуден бастады. Осыдан кейін әйгілі батыр атымен аталған білім шаңырағының шәкірттері Райымбек батырдың өнегелі өмірінен сыр шертетін сахналық қойылым көрсетті. Жер қайысқан жауында жеңемін деме бір күнде, күндіз ұйықтап, түнде жорт, аттанымша сал ерлім, ел жортында шақырда. Конференцияда мінберден сөз алған зиялы қауым Айтулы батырдың ерен ерлігімен көш бастаған көсемдігін жарыса айтты. Райымбек Түкөбұлы 1705-1785 жылдар аралығында Нарынқол өңірінде өмір сүрген қазақтың бір туар батыры. Жоңғар шапқыншылығына қарсы қан майданда қол бастап жүріп, қалмақтың Бадам, Қорын, Ағанас, Секір сынды нояндарының басын алып, Қарата өңірімен Жетісуды жаудан азат етуде ерен еңбек сіңірген өр тұлға екені сөз болды. Ол небәрі 17 жасында жауға қарсы өз атын өзі ұрандап шауып, ел ішіне аты кеңінен жайлады. Ал мұны зерттеушілер былай деп түсіндіріп отыр. Алланың 99 есімінің бірі Ар-Рахим. Рахым. Қазақ ондай киелі есімдерді тура айтпайды, жанамалап айтады, сәл өзгертіп айтады. Ибрахим деген Ибрайым, Ибрай деп, Абай деп, немесе Абай деп, болмаса Райымжан, Райымхан деп, сол секілді атамыздың, бабамыздың, батырамыздың алғашқы азан шақырып қойған есімі Рахымбек болған. Сол Рахымбек дегенді тура айтпау үшін Райымбек деп өзгерткен. Райымбек, Райымбек деп айғайлағанда бүткіл мұсылман жауынгерлер Алланың атын айтып тұрған түсінгенде ұрандап бірге шапқан ғой. Рух асқақ. Осылайша Райымбек батырдың есімі рулы елдің ұранына айналған. Әйгілі тұлға туралы ел ішінде айтылар аңыздар да аз емес. Жауға қарсы белін бекем буған батырға ағыны қатты асау іле де кезінде қақ жарылып өткел берген деседі. Бұған қоса қалың ол ауыз судан тарыққанда найзасын жерге қадаған жерден бұлақ көзі ашылып, жұрттың шөлі қанапты деген әңгіме де жиі айтылады. Ол өмірден озар шағында менің сүйегімді ақ түйек артып жіберіңдер, қай жерге барып тоқтаса, сол жерге жерлеңдер деп өсиет қалдырыпты. Ал Ақтүйенің тоқтаған жері қазіргі кесенесі тұрған жер, яғни Алматы қаласының қақ ортасы. Міне осы айтылымдардың бәрінде де аңыз бен ақиқат қабысып тұр дейді зиялы қауым. Қара жолдың бойында Райымбек атамыздың оқиғаларына байланысты 5 жерге белгі тастар орнатылды. Тарихи орын деген сериямен. Анау Шелектің шыға берісіне аяқ қалқан деп жазылды, қысқаша жазылды. Сол аяқ қалқаның тұсынан жаңағы Райымбек атамыздың еледен өткен жері. Содан кейін ары қарай жүрсеңіздер, тағы жолдың бойында тұр. Сарбаз сайы деген жер бар. Райымбек атамыздың сарбаздары демалған. Барып көрсеңіздер, бәрі қисынға келеді. Одан ары қарай жүрсеңіздер, Ойран төбе деген белгі тас бар. Ол жаңағы Көкбөктің жазығында жаңағы Ағанас пенен шайқасқан жерлері. Ал енді Нарынқолдың жаңағы Сүмбе өңірінде
шекаратас деген белгі бар. Райымбек атамыз өз бастап екі елдің арасында шекаратас орнатқа деген. Соны іздеп бардық біз. Сөйтсек, сенағы 6 метрлік тас уақыт өткен сайын сіңіп-сіңіп төбесі ғана кішкентай төбесі ғана қалды. Айта кетсек, Есік қаласындағы Батыр атымен аталған бұл орта мектепте Райымбек Батыр айлығы жыл сайын дәстүрлі түрде өтеді. Осына Ұланғайыр аймақты ақ білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен қорғаған ер бабаның ұлағатын жастар арасында ұлықтау бүгінгі шараның басты көздегені дейді шара ұйымдастырушылары. Өзің тақырып айтып тұрғандай, яғни жаңағы көпшілікке мынау халыққа, жас жеткіншектерге, өзіміздің әріптестерімізге осы Райымбек Батырдың тұлғасын, оның ерлігі мен өрлігін дәріптеу арқылы жаңағы біздің өзіміздің қазақи болмысымызды, рухымызды жаңағы жоғарылату, бабамызды туралы тың деректерді жинақтап және оны тарату болып табылады негізгі мақсатымыз. Айта кетсек, алқалы жиынға қатысқандар Райымбек Батырдың өнегелі өмірін зерттеп зерделеу жаға тек ауыз әдебиеті нұсқаларынан араспай тұрғанын алға тартты. Сондықтан нақты тарихи деректермен бірлестіре қарастыру жағын тарихшылар шындап қолға алса деген ұсыныстарында жасырмады. Құрманжан Қасымжанұлы, Хангелді Ахметханов, Жетісу арнасы. Қайырымды жүрек. Алматы облысында науқас балалардың еміне қаражат жинау мақсатында қайырымдылық концерт өтті. Шараның өтуіне Сүйінбай атындағы филармониясы ұйытқы болып отыр. Жиналған сома Қонаев қаласында тұратын қос бүлдіршіннің шетелде ем алуына жұмсалмақ. Қайырымдылық қазақтың қанына сіңген қасиет. Ол ізгі амалдар жасау арқылы мұқтаждың мұңын мұндап, оны қамқорлыққа бөлумен көрсетіледі. Қонаев қаласындағы мәдениет үйіндегі кезекті концерт бұл жолы қос ананы қолдауға арналып отыр. Соған ем болсын енді. Енді біз осы негізі төрт қыз болып ұйымдастырамыз көмектесуге. Мен те балам негізі ерекше да, содан кейін мен ол кісіні түсінемін. Өте қатты түсінемін, өзім басына өтіп жатқаннан кейін. Балаларымыз алмасын, дені сау болсын. Ең бастысы ата-аналарын қуанта берсін. Тоқтамаймыз, әрі қарай көмектесуге дайынбыз. Жиналған қаражат 5 және 9 жастағы балалардың шетелде ем алуына жұмсалады. Олар аутизм және сал ауруына шалдыққан. Жеткіншектердің тәуір болуына түркиялық дәрігерлер септесе алады. Ота жасату үшін шамамен 10 миллиондай қаражат қажет. Ата-аналардың мұндай қомақты соманы өздері төлей алмайды. Сондықтан көпшіліктен көмек сұрап отыр. Сегодня проводим этот концерт для моего ребенка. Баламның еміне 3 миллиондай қаржы қажет. Өзім әскери салада қызмет етемін. Бүгін әріптестерім де қолдау білдіруге келді. Жергілікті депутаттар, кәсіпкерлер де бар. Барлығына ризашылығымды білдіремін. Бұл қолдау біз үшін өте маңызды. Егер қажетті қаражат жиналса, балам оңалып кететін еді. Жанашыр жандар науқас балаларды тағдыр тәлкегіне тастамады. Концертке келгендер санында есеп болмады. Барлығының ниеті балақайлардың сауығып кетуіне сәлде болсын қол ұшын созу. Мәдениет үйінде арнайы жәшік қойылып, көрермендер қаржылай қолдау білдіре алды. Айта кетерлігі, шара облыстық Сүйінбай атындағы филармонияның ұйытқы болуымен өткізіліп отыр. Амина Құдайберген, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Қонаев қаласынан. Алматы облысында облыстың өндірістік объектілерінде өнеркәсіптік қауіпсіздікті қамтамасыз ету жөніндегі 2023 жылға арналған іс-шаралар жоспар әзірленді. Оның ішінде облыстың автожанармай құю станциялары да бар. Дайындалған жоспар мақсаты азаматтарды жазатайым оқиғалардан қорғау. Яғни облыстың жанармай құю бекеттерінде тұрмыстық газ баллондарын толтыруға тыйым салынды. Тұрмыстық баллондарды көгілдір отынмен толтыру үшін пайдаланушылар арнайы газ құю станцияларына жүгінуі керек. Бұзушылық болған жағдайда өндірістік объектіге қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылады. Бұл шамамен 13 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріндегі айыппұл. Баландарды газ толтыру станцияларында толтырылады. Себебі
себебі онда куаландырудан өтеді, жаңағы айтып өткендей таң балар басылады, қай кезде өтті, қай кезде жаңағы куаландырудың уақытысы өтеді, болмаса жаңағы бояуы кеткен баллондар болса, болмаса жарамсыз баллондар болса, соның бәрі тексеріліп толтырылып отырады. Ал негізі ондай іс-шаралар автогаз құю бекеттерінде ешқандай осындай іс-шаралар жасалмайды. Сақтанғанды сақтайды. Алматы облысы аумағында өрт қауіпті кезең жүріп жатыр. Қызыл жалын қаупі 20 наурыз бен 1 қараша аралығында сақталады. Сондықтан да төтенше жағдайлар қызметінің мамандары алдын алу, түсіндіру жұмыстарын жүйелендірген. Бұл туралы сала қызметкерлері баспасөз брифингі барысында мәлімдеді. Айтуларынша, жыл басынан 10 орман өрті тіркелген. Десе де өткен жылмен салыстырғанда аз. Бұл профилактикалық жұмыстар нәтижесі, дейді жауаптылар. Жалпы департамент қызметкерлері орман шаруашылықтарымен бірлесіп, табиғи өрттің алдын алу, болдырмау шараларын атқарып жатыр. Мәселен, облыс аумағында жергілікті атқарушы орган өкілдерімен 114 елді мекен құрғақ шөп пен жанғыш заттардан тазаланған. Қайғылы жағдайлар мен өрт фактілерінен сақтану үшін кез келген азамат қарапайым ережелерді ұстануы керек деген өтініш тілектерін білдірді. Өрт қауіпті кезең ағымдағы жылдың наурызынан қараша айына дейін жүргізіледі. Табиғи өрттер еліміздің халқы мен экономикасына елеулі қауіп төндіріледі. Табиғи өрттердің пайда болуы қалыптасқан ауа райына, орман және дала алқаптарындағы азаматтардың өрт қауіпсіздігін ережелерін сақтауына және өртке қарсы іс-шаралар кешенін толық көлемде орындауға байланысты. Бірінші мамыр Қазақстан халықтарының бірлігі күні. Осыған орай Қарасай ауданында діни бірлестіктер өкілдері арасында ұлттық спорт түрлерінен жарыс өтті. Шара облыстық дін істері басқармасы мен аудан әкімдігінің ұйытқы болуымен ұйымдастырылды. Ұлттық спорт жарыстары еліміздегі барлық мерекеде дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Осы жолғы тартысты дода татулық пен ынтымақтықты насихаттайтын бірлік күніне арналып отыр. Үшқоңыр ауылындағы Асыл Ата мешітіне түрлі діни бірлестіктің қызметкерлері жиналды. Барлығы 200-ге жуық спортшы қатысты. Бұл шара 1 мамыр Қазақстан халқының ынтымағы бірлігі күні мерекесіне орай ұйымдастырылып өткізілуде. Шараның мақсаты өңірдегі діни бірлестік өкілдерінің, діни бірлестік басшыларының өзара ынтымақтастығын арттыру, еліміздің дін саласындағы мемлекеттік саясатын жүзеге асуына ықпал ету, діни бірлестіктер жетекшілерінің өзара ауызбіршілігін арттыру болып табылады. Шара жоғары деңгейде өткізілді. Қатысушылар асық ату, арқан тарту, садақ ату, кір көтеру, қол күресі мен тоғызқұмалақ сынды ұлттық спорт түрлерінен өзара сынға түсті. Дін өкілдері дайындық деңгейі жоғары екендігін көрсетті. Алаңның шаңын қағып, бар күш жігерлерін салды. Мінекей имамдарымыз, ұстаздарымыз да мінекей атсалысып қатысып жатыр. Алла тағала баршаларыңыздан разы болсын. Мінекей сайыстың мақсаты осы ел халықтың ауыз біршілігі, осы жамағаттардың арасында және де тығыз байланысты бірлікті арттыру мақсатында ұйымдастырылып жатыр. Міне, ұйымдастырушыларға да алғысымызды айтамыз. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер ұйымдастырушылар тарапынан медальдар, дипломдармен және түрлі бағалы сыйлықтармен марапатталды. Қатысушылар басы жеңіс емес, ұлттық спорт түрлерін жаңғырту деп отыр. Шара мақсаты да сол салауатты өмір салтын насихаттап, достық қарым-қатынасты нығайту. Жарыстан барлығы көтеріңкі көңіл күйде тарқасты. Амина Құдайберген, Айсұлужан Досова, Дін істері басқармасы, баспасөз қызметі көмегімен. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай, Жетісу облысының қорытынды жаңалықтарында жүздескенше.